Хабар арнасының тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, Суырда аудармада Самал Жантемір. Нұрсұлтан Назарбаев Армения Республикасының президенті Армен Саркисянмен телефон арқылы сөйлесті. Бұл туралы ақпарат Ақорданың ресми сайтына шақты. Мемлекеттер басшылары әңгімелесу барысында Армениядағы қазіргі ішкі саяси ахуал жөнінде пікір алмасты. Нұрсұлтан Назарбаев достас Армения халқына бейбіт өмір мен тыныштық тілеп, барлық мүдделі тараптың туындаған саяси дағдарысты Армения конституциясына сәйкес және заң үстемдігі негізінде диалог арқылы шешілуінің маңызды екенін атап өтті. Телефон арқылы сөйлесуге Армения тарапы бастамашы болды. Сәуірдің 28-і дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Осыған орай елордада 8-ші халықаралық конференция мен көрме өз жұмысын бастады. Кеош 2018 деп аталған көрмеде жұртшылық назарына өндірістік қауіпсіздікті қамтамасыз ететін жабдықтар мен арнайы киімдер ұсынылған. Жалпы былтырғы жылы елде өндіріс ошақтарында 1000-нан астам адам жарақат алған, ал 244 еңбеккер қаза тауыпты. Мұндай жазатайым оқиғаға байланысты былтыр елде 30-ға жуық кәсіпорынның жұмысы тоқтатылып, тиісті материалдар сотқа берілді. Апат кезінде көмекке келетін құтқару қызметінің мамандары да шарада өз шеберліктерін паш етіп, оқыс оқиға орнындағы іс-әрекеттерін көрсетті. Көбіне өндіріс ошақтары апатты жағдайдың орын алуына өздері кінәлі дейді мамандар. Себебі олар қауіпсіздік ережесін сақтамайды. Сол себепті осындай шаралардың арасында өзге елдермен тәжірибе алмасып, жазатайым оқиғалардың санын барынша қысқартамыз дейді ұйымдастырушылар. Көбінесе жағдайда енді біз көбінше мына болған жағдайлардың барлығын осы жұмыс беруші кінәлі деп есептейміз. Негесі бағана 244 жағдайдың барлығы, олардың барлығы сол жұмыс берушінің кінәсінен болатын болған жағдайлар. Әр жұмыс орнында жұмыс берушінің ең басты мақсаты сол қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Ал сонда қамтамасыз етпегеннен кейін сондықтан сондай қайғылы жағдайлар болып отыр. Биыл біздің Қазақстанда екі авария болды. Біреусі осы Шахтинскийде, Шахта Костенко дегенде, өрде жаңағы 300-ден астам адамдарды біз алып шықтық. Одан кейін 18 күн бойы жаңағы метан газын арғырай жібермеу үшін біздің құтқарушылар перегородка жасады. Енді елімізде баламалы энергия көздерін өндіретін жобалар конкурс арқылы іріктеледі. Бұл туралы энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Оның айтуынша жобалардың аукциондық жүйесі әзірленген. Биылдан бастап қуаттылығы 1 гигаватт болатын бірнеше аукцион өткізу жоспарланған. Ол арнайы электронды порталда ұйымдастырылады. 3 сағаттың ішінде кез келген компания өз мүмкіндіктерін ұсына алады. Ең аз тариф ұсынған инвестор жеңімпаз атанып 15 жылдық келісімшарт қотырады. Айта кетейік, бүгінде республика бойынша баламалы энергия көздерін өндіретін 28 нысан бар. Олардың қатары 2020 жылға дейін 3%-ке жеткізілмек, ал 2050 жылға дейін 2 есеге арттыру көзделген. Бізде қазір жаңартылатын энергия көздеріне белгілі бір тарифтер бар. Ол дәстүрлі энергетикаға қарағанда кішкене қымбатырақ болып табылады. Соның бағасын, яғни тарифті түсіру үшін осы аукцион механизмі енгізіліп отыр. Қазір біз осы мамыр айында 23-24 мамырда аукцион бір өткізетін боламыз, оны кейін күзде өткізетін боламыз. Сол кезде нақты анықталатын болады. Петропавл қаласында смарт орындықтар орнатылды. Енді тұрғындар ұялы телефондарын көшеде сымсыз қуаттай алады. Бұл ақылды қала бағдарламасы бойынша жүзеге асқан жобалардың бірі. Цифрлық ноу-хау адамдар көп жүретін басты және орталық алаңдарға қойылған. Ерекше орындықтар емен ағашынан жасалған, сондықтан жауын-шашын мен аптап ыстықтарда бүлінбейді. Тағы бір артықшылығы күн сәулесінен қуат алады. Қаланың орталық алаңдарына 4 смарт орындық орнатылды. Олар тегін вайфайда таратады. Енді тұрғындар көшеде серуен деп қана қоймай, ұялы телефондарын қуаттай алады. Атырау облысындағы тұрғын үй құрылысы қарқынды. Қазір 70 көп қабатты үйдің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Бұл жоба арқылы 5568 отбасы пәтерлі болады. Сонымен қатар елбасының 5 әлеуметтік бастамасы бойынша аймақта жаңа тұрғын үй бағдарламасы жасақталған.
Бұл жоба бойынша алдағы жылдары тағы 430 көп қабатты үй салынады. Олар 25 мың тұрғынды пәтермен қамтуға мүмкіндік береді. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл түркі әлемінің дүлділі Шыңғыс Айтматовтың туғанына 90 жыл. Осыған орай Астанада Айтматов империяның соңғы жазушысы атты кітаптың таныстырылымы өтті. Шығарма авторы профессор Қырғыз Республикасының бұрынғы мемлекеттік хатшысы Осман Акун Ибраимов. Қазақтың рухани әлемі Шыңғысты адамзаттың Айтматовы деп мақтан тұтады. Терең философиялық мағынаға толы Айтматов туындыларының түпкі идеясы еліміздегі рухани жаңғыру бағдарламасымен үндесіп жатыр. Заңғар тұлғаны ұлықтау арқылы қазақ елі бауырлас қырғыз халқына құрметін көрсетеді. Елбасы атап өткендей, біз тағдыр қосқан халықпыз. Сондықтан жазушының 90 жылдық дүбірлі мерейтойын Қазақстанда ерекше ықыласпен атап өтпек. Осы мақсатта халықаралық форум ұйымдастырылды. Айтматов жылының Астанада басталып отырғаны, Орталық Азияның ішінде алғаш рет Қазақстанда тойланып отырғаны да кездейсоқ емес, өйткені Айтматовтың жалпы бүкіл шығармаларында қазақпен етене тығыз байланысты, Жәмила шығармасынан бастап, Боранды бекет және басқа мына бүкіл шығармаларында қазақ пен қырғыздың тағдыры қатар өрілген. Форумда Айтматов империяның соңғы жазушысы атты кітап таныстырылды. Туынды Халықаралық Түркі Академиясының қаржыландыруымен 1000 дана болып жарыққа шықты. Қазір бірнеше тілге аударылып жатыр. Соның ішінде қазақ тіліндегі нұсқасы да жарық көруі мүмкін. Біз ошол Ауезов, ошол Айтматов бастаған жолмен, ошол салған, ошол түптеп кеткен традицияны, салттарды ұлашымыз керек. Қырғызстан мен Қазақстанның ортосында ешбір проблема болбаш керек. Біз бір елбіз. Шын-шында келгенде қазақ мен қырғыз бір елбіз. Тіліміз бір, діліміз бір дегенде шондықтан Айтматов сияқты, Ауезов сияқты тұлғалар біз үшін, айрықша жаштар үшін бұл өрнек болуы керек. Айтматов шығармалары әлемнің 157 тіліне аударылған. Бірнеше туындысына фильм түсірілген. Ол өз еңбектерінде Алатаудың қос етегін қатар жайлаған қазақ пен қырғыздың достығын арқау етті. Бүгінде екі елдің тарихи тамырластығы һәм сан түрлі саладағы байланысы нығая түскен. Елбасы қырғыз ағайынмен қарым-қатынасты жыл сайын жаңа деңгейге көтеріп келеді. Қазақстан бауырлас елге қиын-қыстау кезеңде қол ұшын беріп те жүр. Ал Айтматовтың 90 жылдық мерейтойына барынша атсалысуымыз мәдени байланыстың одан әрі арта түскен айғақтайды. Мәселен, Халықаралық Түркі мәдениет ұйымы биылғы жылды Айтматов жылы деп жариялады. Осыған орай ұйымға мүше Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Түркменстан мен Түркияда түрлі іс-шаралар өткізіледі. Сонымен қатар туған жері Таласта Айтматов орталығын ашу жоспарланған. Риат Шони, Қарлығаш Қайыпбекова, Асхат Қарағойшиев, хабар Астана. Дәл бүгін Тобыл өңірінде жасақталған 151-ші атқыштар бригадасының майданға аттанғанына 76 жыл толып отыр. Осыған орай Қостанайда бұқаралық велошеру ұйымдастырылды. Велосипедке отырған 100-ге тарта адам 25 шақырым қашықтықты жүріп өтті. Жол бойында олар Жеңіс саябағында аялдап, екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқандар ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Айта кетелік, 1942 жылы Қостанайда жасақталған бригада кейін 153-ші атқыштар дивизиясына айналып Берлинге дейін жетті. Рейхстагқа ту тіккен шабуылшылар тобы Тобыл өңірінің тумасы Кеңес одағының батыры Илья Сиянов басқарған. Бүгін біз сол біздің ата-бабаларымыздың жасаған ерлігін, олардың бізге берген бейбіт өмірін сақтау үшін біз өзіміздің осы вело және жаяу жүгіріске қатысуымызбен оларға рухына біз тағзым еткіміз келеді. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Дәл қазір тікелей эфирге білу маңызды бағдарламасы шығады. Бүгінгі қозғалатын тақырып Қазақстан Халқы Ассамблеясының 26-шы сессиясы туралы болмақ. Студия қонағы «Жаңғыру жолы» атты республикалық жастар қозғалысының төрағасы Максим Споткай. Хабарды әріптесім Руслан Оспан жүргізеді. Ал мен сіздермен қоштасамын, келесі эфирде жүздескенше.